Өрлеу біліктілікті артыру ұлттық орталығының облыстық филиалында ашық есік күн өтті. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледждің болашақ педагогтері білім берудің жаңа тәсілдерімен танысты. Бұл шара педагогикалық мамандықтың студенттер үшін ұйымдастырылды. Ашық есік күнінің мақсаты орталықтың қызметімен таныстырып, үздіксіз білім берудің маңыздылығын көрсету. Жалпы топтар негізгі үш экспресс-сессияда жұмыс жасайтын болады. Бұл үш экспресс-сессия, біріншісі ол мектепке дейінгі оқыту тәжірибесіндегі мұғалімдер үшін арналған сөйлейтін қабырғалар әдістемесі. Яғни бұл сөйлейтін қабырғалар әдістемесінде олар өздерінің оқу үдерісіндегі білім беру ұйымдарының пәндік кеңістік ортасын құру болып табылады. Студенттерге кәсіби курстар және өрлеу орталығының мүмкіндіктері айтылды. Оған қоса білім беру қызметіндегі жаңа тәжірибелер мен әдіс тәсілдер таныстырылды. Бұл өз кезегінде болашақ ұстаздардың біліктілігін арттырады. Бүгін біздің студенттеріміз әртүрлі форматтағы экспресс-сессия форматындағы үш шарада белсенділік танытуда. Олар lesson study форматында сабақты өткізу, ашық әңгімелесу, өз ойларын айту да белсенділік танытуда. Болашақта бүгінгі алған тәжірибе олардың педагог болып қалыптасуында үлкен зор ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Және де осы орталықтың жетекшісі мен әріптестерді шақырғандарына алғысымды білдіргім келеді. Бұл күні болашақ мұғалімдер үшін үш дәріс алаңы ұйымдастырылды. Олардың арқайсында педагогикалық мамандықтың 25 студенті жұмыс істеді. Айнұр Досан, Наталья Айтова, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.